Шымкентте әдеттегіден өзгеше оқиға орын алды. Тастай шағын аудандағы үйлердің біріне жылан кіріп кеткен. Үйдегі адамдар дереу құтқарушыларға хабар береді. Мамандар келіп, арнайы құралдың көмегімен бауырымен жорғалаушыны ұстап алды. Одан кейін банкеге салып қойған. Құтқарушылар қақаған қыста жыланның бас көтеруі бұрын-соңды болмаған оқиға деп отыр. Қыс уақытында негіз бұлар жату керек еді. Білмеймін, бұл қаяқтан шыққан, или күн жылғаннан шыққан ба? Соны түсінбедік. Қаяқтан жүрген бұл жыланның. Негізі бұл тек қана не қыс уақытында жату, жаз уақытында шығу керек еді. Қыс уақытында шығып кетті. Енді мамандар жыланды хайуанаттар бағына тапсырамыз дейді. Айта кету керек, ұзындығы 1 метрге жуық бұл жыланның ешқандай уы жоқ болып шықты. Сонда да болса құтқарушылар, күтпеген қонақтарды көрсеңіз, құтқарушыларға хабар беруге шақырады. Шымкентте үй өртеніп, бір адам мерт болды. Оқиға таяуда Шамшы Қалдаяқ көшесі мен Гвардейский көшелерінің қиылысына орын алған. Осындағы екі қабатты үй өртенеді. Оқиға орны суытхабар бойынша арнайы 3 топ пен 15 өрт сөндіруші аттанады. Олар 20 минуттың ішінде өртті толық сөндіріп тастады. Содан кейін бөлмелердің бірінен белгісіз азаматтың мәйіті табылған. Бір айта кетерлігі, марқұмның денесі отқа күймеген. Қазір кісі өлімінің неден орын алған Абай полиция бөлімінің қызметкерлері тексеріп жатыр. Тағы бір өрт шығу оқиғасы Қайнарбұлақ саяжайында орын алды. Таңғы сағат 5-тер шамасында осындағы Дружба көшесіндегі үйлердің бірі өртенген. Суыт хабар түскен соң оқиға орнына 17 өрт сөндіруші арнайы 4 топпен шұғылаттанады. Олар келген кезде үйдің шатыры жанып жатқан. Өрт сөндірушілер тілсіз жауды 1,5 сағаттың ішінде толық сөндіріп, өрттің көрші үйлерге өтіп кетуіне жол берген жоқ. Абырой болғанда бұл оқиғадан адамдардың ешқайсы зардап шекпеді. Тағы бір суыт хабар түнгі сағат 3-тен асқанда түсті. Темірлан тасжолының бойындағы сауналардың бірінің бу бөлмесі өртенген. Бөлменің ағаш қаптамасы жанып жатыр. Құтқарушылар өртті 40 минуттың ішінде толық сөндіріп тастады. Адамдардың ешқайсы зардап шеккен жоқ.